31 шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, бүгінгі күн сіз күткендей болмауы мүмкін. Жаңа өзгерістер мен күтпеген жағдайларға дайын болыңыз. Ең бастысы әр нәрсені ретімен, мөлшермен жасаңыз. Мойныңызға артық жүк артпаңыз. Қолыңыздан келмейтін нәрселерді уәде етуші болмаңыз. Сонымен қатар ұрысты жағдайлардан аулақ болуға кеңес береміз. Торпақ, бүгінгі күні сіздің күшіңіздің күші де үлкен де проблемаларды шешуге шамасы жетеді. Онымен қоймай, сіз айналаңыздағыларды да шабыттандырып, оларға ерекше күш бересіз. Сонымен қатар бүгінгі күн сауда үшін де барынша қолайлы болмақ. Жаңа танысулар мен келісімдер жасау барынша сәтті өтеді. Егіздер, бүгінгі күні сізге емін еркін болып, мұңсыз болуға болмайды. Жағымсыз жағдайлармен күресу үшін барынша жинақы болып, мұқият болыңыз. Ойыңызды жинақтап, төзімділік танытпасаңыз, күніңіз барынша ауыр және бітпейтін проблемалар мен қиындықтардан тұрғандай болып көрінуі мүмкін. Шаян. Маңызды құжаттарға қол қоюға асықпаңыз. Алдымен барлық талаптармен жақсылап танысып, оның артықшылықтары мен кемшіліктерін мұқият зерттеп алыңыз. Ойланбай жасайтын әрекеттер мен ойланбай айтатын сөздерден аулақ болуға шақырамыз. Олай болмаған жағдайда достарыңызды, жақындарыңызды болмашы нәрселерге бола өкпелетіп аласыз. Арыстан, айыңыз оңынан туып, сәттілік серігіңіз болғалы тұр. Бір ғана мәселе, сіз оны қажет кезде қолдана аласыз ба? Осы да болып тұр. Бұл күні батыл әрекет жасай аласыз. Тіпті ең батыл сұраныстарыңыздың өзі жауапсыз қалмайды. Бекеш, жеткен жетістігіңізде тоқтап қалмаңыз. Оның үстіне жаңа сәттіліктерге жетуге зор мүмкіндігіңіз бар. Іскерлік кездесулеріңіз сәтті өтеді. Бұл күні бекештер өміріне үлкен өзгерістер енгізуге қатты құштар болуы мүмкін. Әрекет етіңіз, алайда эмоцияға ерік беруші болмаңыз. Таразы. Батыл ойларыңызды жүзеге асыру мен маңызды жұмыстарды атқару сізден біліміңізді толықтырып, өзіңізді дамытуды талап ететін болады. Сол себепті өзіңізді одан әрі дамыта түсіп, жаңа ілімдерді үйренуден еш жалықпаңыз. Сеніңіз, бұл табысыңыздың өсуіне тікелей ықпал ететін болады. Саршаян. Саршаяндардың дайы оңынан туғалы тұр. Бүгінгі күні үлкен мәселелеріңізбен жауапты шаруаларыңызды атқаруға кеңес береміз. Кішігірім шаруаларды кейінге қалдырып, немесе жақсы таныстарыңызға сенім артып тапсыруыңызға болады. Мерген. Көптеген шаруаларды сәтті атқарып үлгеруіңіз керек. Сол себепті бар күшіңізді салып, шаруаларыңызды аяқтау үшін соңына дейін күресіңіз. Алайда тоқтамай жұмыс жасаудың нәтижесі сізді тез шаршауға кеп соғуы мүмкін. Сол себепті үзіліс пен жұмыстың арасындағы тепе-теңдікті сақтауды ұмытпаңыз. Тауешка, бұл күні бір ерекше оқиға орын алуы мүмкін. Бұл оқиғаны қалай қабылдайсыз, соған байланысты өміріңізде өзгерістер орын алады. Бүгінгі күні жұмысыңызда сәттіліктерге жетіп, іскерлік ұсыныстарға да ие болуыңыз мүмкін. Соқойғыш, жаңа шаруаларды бастауға кеңес бермейміз. Жұмысыңызда да аса жауапты шаруаларға жоламағаныңыз жөн. Сонымен қатар маңызды шешімдер қабылдамай, маңызды сұрақтарды кейінге қалдырыңыз. Бастысы бүгінгі күні жақын адамдарыңызбен бірге болып, олардың алдындағы жауапкершілігіңізді естен шығармаңыз. Балықтар. Айналаңыздағыларды асықтырмағаныңыз жөн. Олар барлығын тиесілі уақытта атқарып үлгереді. Жағымсыз жағдайлардың салдарынан өзіңіздің де баяу әрекет ету мүмкін екендігіңізді естен шығармаңыз. Шиеленісті жағдайларда сізге әзілдесе білуіңіз көмектеседі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.